Быйыл қаламыз жаңа кейіпке енді. Айта кету керек, Петропавлды көріктендіре түсу жұмыстары 2 жыл бұрын басталған болатын. Осы жылы ауқымды істер іске асты. Нәтижесінде 17 шақырымға жуық аулалық жол ретке келтірілді. Шаһардың 12 көшесінде 3,5 мың заманауи жарық шамдары қойылды. Үйлердің қас келбеті жаңартылды. 45 аулада ойын алаңқайлары орнатылды. Бұл жайында тілшілер қауымына Петропавл қаласы әкімінің орынбасары Евгений Глотов форумға дайындық туралы сұхбат берді. Өз сөзінде әлеуметтік салаларға жауапты мемлекеттік қызметші қаланың гүлденіп жатқанын айқындап, бұл жұмыстар жалғасатынын түйіндеді. Трансформациялау бағытында ауқымды жұмыстар басталып кетті. Қонақтарымызды жаңа Қожаберген жырау ескерткіші қарсы алады. Жасөркен ықшам ауданында заманауи ғимараттар бой түзеп жатыр. Мысалға, көп функционалды теннис орталығы ашылды, және де ерекше үлгідегі оқушылар сарайы салынды. Онда 2 аптадан соң IT орталық жұмысын бастайды. Ең бастысы, біздің жұмысымыз шетелдік инвесторларды тартуға және туристік потенциалымызды арттыруға жасалынып жатыр. Айта кету керек, осымен бастамаларымыз аяқталмақ емес. Келер жылдары бұл бағыттағы жұмыстар жалғасады.